Бүгін Астанада әлем дәрігерлері ядролық соғысты болдырмау үшін халықаралық қозғалысының 21-ші бүкіл әлемдік конгрессі өз жұмысын бастады. Жиынға отандық мамандармен қатар әлемнің 50 елінен 500-ден астам делегат қатысуда. Ашылу салтанатынан кейін отандық және шетелдік мамандардың баяндамалары жасалады. Сонымен қатар ядролық қарудың адамзатқа әсері талқыланатын пленарлық отырыс өткізілді. Онда ядролық қаруға тыйым салу және жою туралы бастаманы қолдау тетіктері ортаға салынды. Айта кетейік, әлем дәрігерлері ядролық соғысты болдырмау үшін халықаралық қозғалысының негізі 1980 жылдың 90-сында қаланды. Ондағы мақсат ядролық қарусыздануға көмек көрсету және оған қарсы қоғамдық пікір қалыптастыру болатын. Уже в четвертой генерации. Сынақ алаңдарына жақын аймақ адамдарының қандағы қауіпті нәрселер төрт ұрпақ бойы сақталады. Стронций химиялық элементінің өзі толыққанды жоғалу үшін кемінде 80-20 жыл өтуі тиіс. Ал әкелетін зардабы айтпаса да белгілі.